Аквабилд Өзбекстанда лифт және эскалатор өндірісімен айналысатын жетекші кәсіпорынның бірі. Көршіміздегі бренд инновациялық технология әрі жоғары сапасымен ерекшеленеді. Компания қазақстандық тапсырыс берушілердің талабын ескеріп, жолаушы және жүк тасымалдауға арналған 4 түрін ұсынады. Оның ішінде панорамалық және емдеу орындарына қажетті жедел сатылар да бар. Аквабилд технологиясының тағы бір маңызды тұсы автоматик rescue device қауіпсіздік құрылғысымен қамтылған. Соңғы ғимаратта жарық сөнген жағдайда жолаушыны жақын маңдағы қабатқа жеткізуге көмектеседі. Ташкент технопаркіндегі зауытта жылына 2000 лифт жасап шығарылып, Орталық Азия мен ТМД елдеріне саудаланып келеді. Ал Қазақстанда 33585 жедел саты қолданылады. Соның 10% жаңартуды қажет етіп тұр. Біздің нарық үшін өнімді Өзбекстаннан сатып алу, логистика және кедендік төлемдер тұрғысынан ұтымды болуы мүмкін. Для партнерства это я считаю, что біздің географиялық тұрғыда жақын орналасуымыз және лифті де түрлі опциялардың болуы серіктестік үшін аса пайдалы. Аквабилд ұсынатын өнімдер панорамалық жолаушылар, аурухана және жүк лифтілері. Оның үстіне компания тек жолаушы тасымалдайтын емес, панорамалық жүк сондай-ақ ауруханаға қажетті жедел сатыларды шығарады. Кең ауқымды дамып келе жатқан қазақстандық нарық сұранысын қанағаттандыруға ниеттіміз. Компания дизайнерлық қырымен де ерекшеленіп, ғимараттың эстетикалық тартымдылығын арттыру үшін өнімді сапалы материалдармен әрлейді. Барлық сынақтан соң лифтілік қондырғының техникалық ахуалына қатысты баға беріледі. Наши лифты Аквабилд. Аквабилд лифтілері зертханада және мынада ерекше сынақ мұнарасында кешенді тексерістен өтеді. Ол қауіпсіздікке кепілдік беріп, түрлі халықаралық және ұлттық стандарттарға сәйкестігін бағымдайды. Бізде Қазақстаннан алынған сапа сертификаты бар. Құжат өнімнің сол елдегі талаптарға толық сай екенін дәлелдейді. Аквабилд өнімі Өзбекстан бойынша көптеген ғимаратта орнатылғаны. Қауіпсіз әрі сапалы лифт әлемдік алпауыттар ұсынатын құрылғылардан кем емес. Таяуда ғана Шымкентте компанияның шоурумы ашылып, қызмет көрсете бастады. Рауан Мыңбаев, 24 KZ, Өзбекстаннан.